Сәлем, достар! Бүгін біз Roblox каналындамыз. Бүгін біз Алина екеуміз Roblox'ты «Больница для животных» дегенді ойнайтын боламыз. Мінекей, Алина тұр мына жерде. Сәлем, достар! Қолын көтеріп қой. Привет! Тик, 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 тик. Так, міне, мына жерде кофе бар. Мына жерде А, кофе алып мына ішу короче. А, таңғы ас қой, иә, бұл? Ой, мен іше алдым кофені. Менде, маған кофе жетпей қалды. Қара, ана жерде көрдің бе, 74 секунд, 174 секунд. Анаған бар. Анаған бар. Қайда? Мынаған барасың. А, пациент кетті. Иә, пациент келіпті. Сәлеметсіз бе, мен ауырып тұрмын. Иә, Короче. достар, мына ауырып тұр екен. Штамп қойдым мен. Мына суретке түсірдім. Ана компьютерге бар сен. Аха. А, регистрация. Кофеңді алып тастаса қолыңда. А, всё, болды. Болды, тіркеп қойдым енді. Ана суретін көрейік. Шығарды. Ана, ананы бас енді, ана адамды бас. Анаған берді. Адам бас. Міне, міне, бастым. Комната бірге барады. А, комната бірге бардыңыз, палата бірге. Енді? Мына жер бүйтіп жауып қоя салайық. Әлі жаба алмайды екенбіз пока что. Кеттік, ал. Мына сол жағыңда миды көрдің ба, ми? Сол сенің нең, шаршағандығың, шаршап қалсаң, сол вообще аз болады, өліп қаласың, короче. Кеттік. Пациентке қарай келсейін. Қайдасың? Мына жақтан. Кел. А, сен ана адамды жібере бер. Ана адамды жібере бер, давай. Сіз Достар, ана Алина ана адамды жібереді, мен мына жақта емдей беремін. Ойбай. Сәлем, Жүк, жүк. сәлеметсіз бе, сіздің қай жеріңіз Мынаны басады ауырып екенбіз. тұр? Қазір мен сізді тіркеп алайын. Достар, мына адамды мен қан алдым, қазір ДНК-сын жасап жатыр. О, бұл же, ойбай, боль на животе дейді. Бұның іші ауырады екен, достар. Бұның іші ауырады екен, достар. Мына жерден барып шөп дәріні алып, бұны емдейміз қазір. Шөп кеткізіп. Опа. Емдеп жатырық, достар. Алинаға барайын, Алина не істеп жатыр? Ой, Алина соғып отыр ғой, мына сөйлесіп отыр ғой. Иә, мен пациентпен сөйлесіп отырмын. Болды, сіздің неңіз дайын, регистрацияңыз. Сіз екінші палатаға барып жата беріңіз. Сау болыңыз. Қазір доктор барады артыңыздан. Доктор кетті, мен екінші палатаға барыңызшы, өтінемін. Жарайды, что здесь так не так дейді. Ой, мынаны мен емдеп жібердім, мынау кетіп бара жатыр уже үйіне. Болды, қайтып Жақсы, жатыр. сау болыңыз. Больницамызға келіп тұрыңыз. Пока, пока. Келіңіз, жатыңыз мына жерге. Басын Ал. емдеп жіберіппіз ғой, доктор. Иә, бана боль на животе деп еді. Кофе ішіп алайыншы мен тағы да. Уф. Ой, мына жерде шоколад бар екен. Шоколадпен ішемін. Шоколад алынбайды, ол шоколад ақша тұрады. Ой, кішкентай ақша табу керек еді шоколадпен жеуге. Так. Ойбай, выше синий глаз. Көзі құрғап кетіпті, достар. Көзі құрғап кетіпті мынаның. Көзіне барып капелька тамызып жіберейін мен. А, көзге капелька тамызасыз. Чик, чик, чик. Адам бар ма, айт, адам болса. Доктор уже в пути. Доктор келе жатыр екен. Ойбу, доктор келе жатыр екен. Достар, міне, докторымыз келді. Сәлеметсіз бе, доктор? Кәне, сенде қалай тұр? Не, былай тұр. Аха. Сәлеметсіңдер ме, қалайсыңдар? Сәлеметсіз бе, доктор Харлоу? Қалайсыз? Жақсымын, қалайсыңдар? Егер көмек керек болса, айтыңдар маған. Жақсы, жақсы, доктор, айтамыз ғой сізге. Достар, мінекей, кофе дайын екен, мына жерден кофе ішіп алайық. Сендерге жалюзді істеп берейін мен. Ойбай, дұрыс болды ғой, доктор, рахмет. Айтып жалюзіміз бір ашылып, бір жабылмай жүреді. Сау болыңыз, доктор, кетіп бара жатсыз ба? Ана еді, смена Міне, бітті ма? бірінші смена бітті бізде. Мә, сіз Екі екі адам. адамды емдеп жіберіпсіз ғой, молодец. Сенде қалай шықты, кәне? Менде де екеу деп шықты ғой. А, осы екі адамды емдедік қой. Мына адам бүйтіп камераны қарап отыр ғой. Бір адам келе жатыр саған. Пациент келе жатыр ма? Пациент келе жатыр. Сәлеметсіз бе? Менің атым Бер. Мені тіркеңізші, өтінемін. Жақсы, сізді қазір тіркейтін боламын. Так, формасына штамп қоямын. Достар, мінекей, екінші смена Так. дейді уже. Суретке түсірдім. Так, тіркедім. Енді қазір компьютерге тіркеп жіберейін. Так, тіркедім. Болды, сіз тіркелдіңіз. Қазір қағазыңызды алып беремін. Опа, міне сіздің қағазыңыз. Болды, сіз бірінші комнатаға барыңыз. Рахмет. Қазір доктор артыңыздан барады. Жүрік. Ой, бәрі жабылып қалды ғой. Жауып тастадым мен. А, болды ма, ешкім Мына арада келмей ме? жауып тастайсың, мына қызыл кнопкадан. Е, пациент келіп жатыр ғой. Бар, оны сен аш, аш бар. Ойбай. Ашайық, пациент келіп жатыр. Сәлеметсіз бе, мен Филипп Лин болам. Сәлеметсіз бе? Мен доктормен кездесуім керек. Жақсы, қазір штамп беремін. Достар, мінекей, мына біздің пациентімізді емдеп жатырмыз. Қазір көреміз, бұның не ауруы бар екен. Так, не дейді бұда? Не дейді мына, достар? Мынау ашпай тұр ғой, мынау ашылу керек еді ғой. Ойбай, сахар түсіп кетіпті, мынаның көзі құрғап кетіпті, достар. Бұған бал мен көзіне бал не тамсайық. Доктор, сізге бесінші комнатаға пациент жібердім. Болды, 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 жарайды. Бара Жарайды. берейін ба? Бара бер пока. О, міне, пациентіміз келіп қалыпты ғой уже. Так. Мынаны емдей саламыз да. Бесінші дедің ба? Бесінші палатаға. А сен өзің емдей бер болмаса соны. Мен емдей алмаймын ғой. Емдей аласың, қазір мен көрсетіп тұрамын саған. Ойбай, ана 43%. Ойбай, мына өртеніп жатыр, достар. Жанып жатыр, достар, мынаны құтқару керек тез. Ритуал смерти дейді ғой. Иә. Ол не? Кел, мына жаққа кел. Ойбай, достар, Құтқару керек. барайық. Кел, Біреу кел, кел. біреу қиын жағдайда тұр екен. Келіңдер, келіңдер. Аша Мынаны. алмай тұрмын ғой, ана есікті қалай ашады? А, ойбай. Кел, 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 мынаны. Қай палата, қай палата? 24 секунд, бірақ бірінші палата. Бірінші палата. Қазір барамын. Достар, 19 ақ секунд қалды. Не істейміз енді бұл кісіге? Болды, мен өшіріп тастадым уже. Уф. Уф, Болды. құдай ай, тоқтады ма? Доктор, молодец, мәссаған, қорқып кеттім ғой мен. Мен өзім бесінші палатама Кеттік кете ал, берейін. палатаға кеттік, жүріп бесінші Сіз палата. бара беріңіз, мен Кел, мен пациент саған келді ма, көрсетейін. көріп келейінші. Аха. А, пациент келіп тұр екен. Мен қабылдай берейін пациент. Так. Сіз бара беріңізші. Сәлеметсіз бе? Так, достар, мінекей, бұны компьютерға салдық, қан алдық бұдан. Қазір көреміз результатын, достар. Не болып шығатынын. Ойбай, кровотечение дейді, жігіт қыздар, бұған Қан кетіп жатыр ма? Бұған мынандай лейкопластырь жабыстыру керек. Кровотечение, қанды тоқтату керек. Мінекейіңіз. О, болды, достар, мінекей. Екінші палатаға пациент жібердім. Болды. Екінші палата қызыл жанып тұр как раз. Сен келе бер, может, сен де емдеп көмектесесің. Мына Все, мен пациент бара жатырмын. Менде пациент жоқ. Мына Қабылдап. пациентті мен қарап тұрмын. Жаңағыдай өртеніп кетпеу керек қой, бұл. Қызып кетті ғой. А, мен онда екінші палатаға бара берейін. Мен бесінші палатадамын пока что. О, мынау болды, жазылды. Ой, Так. но все равно спасибо. Не дейді? Это у тебя достаточно выбросить. Недовольный болып кетіп бара жатсың ғой, кет бар. Құра бар. Неге пациент Недовольный. недовольный болып кетіп бара жатыр ма? Енді ананы бас, жан. Ананы бас. Мен Түссе төменге. түсе алмай жатырмын ғой сол. Ой, түссейші. Ананы бас. Бас, результат деген. Аха, завершение. Так. Сахары түсіп кетіпті ғой, көзі. Ана жаққа қара енді, экранға қара, экранға. Көрдің ба? Қандай дәрі керек екен? Жоқ. Ана тұр ғой мониторда. Міне, қарасай. Көрдің бе? А, мына жақта ма? Ана екеуін әкелу керек бізге. Кеттік, жүр. А, Міне. Сироппен Так, көзге арналған міне, ба? көзге тамызатын мына жерде тұр. Кәне. Міне. А, все, все, все. Сосын мына жақта тұр, міне. Міне. Сироп па? Ана екіншісі. Аха, все, қазір береміз. Тура сондай ма, қарап ал, а то өліп қалады анау. Так, достар, мен мына жерде адам келген болса, қарап отыра берейін. Оставь пациентов дейді, достар. Бірінші палатада адамды қалдырып кеттік пе, не? Ешкім жоқ қой бұл жерде, бірінші палатада. Болды ғой, шықты ғой ол. Міне. Пациентті емдедім, пациент емделіп жатыр. Қарап отыр. Ойбой, өшір, өшір, өшір. Қалай өшіреді? Өшір аналарды, свечаларды өшір. Қалай өшіреді оны? Барып өшір, барып өшір, мыналарды басып тұр. Әрқайсысын барып бас. Неге ондай болды? Әрқайсысын бас. Білмеймін, осындай болады мыналар. Масқара, дұрыс емес дәрі беріп қойдым ба мен? Жоқ, дұрыс бердің сен. Енді? Дұрыс болмаса, бұл сразу өліп қалады. Тағы біреу қалып қойды ғой, а, міне. Болды, болды. Енді осыны болды, енді ондай болмайды. Так, мен кеттім. Мына пациентіміз, мен пациенттерді қабылдай берейін. Так. Ешкім жоқ қой? Ой, мен жаным аз қапты, достар, кофе ішуім керек мен. Мына кофе ішсең, мынандай жаның көтеріледі, қара. А, Қара, мына миың көтеріледі. а, түсіндім. Так, миың Менде жұмыс и так істейді. 61% тұр. Менде аз ақ қапты, 57 ақ. Доктор келе жатыр. Болды ма, бітті ма сменамыз? Доктор в пути. Смена бітті. Екінші смена бітті уже бізде. Доктор смена. А, келді, міне, доктор. Мен сендерге жаңа объект аштым. Сендерге жаңа объект аштым дейді, достар. Сол уақыт аралығында менің жаңа больницама келіңдер. Болды, келеміз. Мына жерде тағы бір объект ашылды. 3 минут дей ма? Қалай, қалай? Так, достар, мінекей, біз екінші сменаны да біттік. Осымен біздің сменамыз аяқталды. Біздің сменамыз аяқталды, достар. Біз бүгін Болды. үш пациентті емдедік, кеше екі пациентті емдедік. Керемет. Ал, достар, біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, подписаться кнопкасын басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Достар, келесі кездескенше сау болыңыздар.